Өзімнің еңбек өтілімнің осы жаңадан ашылған номер 33 жайлы мектептен басталып жатқанына өте қуаныштымын. Жалпы бұл мектеп өнер, білім және инновацияны біріктірген ерекше кеңістік деп те айтсақ болады. Бұл мектепте, айта кетсек, барлық заманауи технологиялармен жабдықталған. Мектебімізде STEM, робототехника және де студия дейтін ерекше кеңістіктер бар. Бізге 30-ға жуық жеке ноутбук берілген, яғни әр сабаққа келген оқушы өзінің жеке ноутбугімен сабақ өтеді. Біздің мектебіміз сапалы білім берудегі оқушылардың жан-жақты дамуын және жайлы оқу ортасын қамтамасыз ететін оқу орны. Мұнда әрбір оқушы өзінің қабілеттерін дамыта отырып, шығармашылығын дамытып, және де жан-жақты білім алуына барлық жағдай жасалған. Мектебімізде оқу үдерісі заманауи талаптарға сай жасалынған. Оқушылар үшін түрлі үйірмелер және қосымша сабақтар ұйымдастырылған. Бұның барлығы тегін. Осы уақытқа дейін қалада номер 65 Мағжан Жұмабаев атындағы мектеп гимназиясында жұмыс жасағанмын. Осы Үркерде өзіміздің мектеп ашылғалы осы мектепке ауыстым. Үйіме жақын, жайлы, мектепте барлық жағдай жасалған. Алдыңғы жұмыс орнымда қатынау қалаға қиын еді. Енді осы мектеп ашылғалы өзіме жайлы мектеп, жайлы орта, жайлы ұжым таптым. Ал осы мектептен енді барлық жағдай жасалғандықтан оқушылар тек озат, жоғары дәрежеде шығу керек деген ойдамын. Барлық кабинеттерді қарайтын болсақ, барлық кабинетте мультимедийный тақта орналасқан, интернеті өте жоғары жылдамдықта, мұғалімдер үшін жеке жұмыс жасау орындары бар, жеке компьютер, барлық құрал жабдықтар өзімізге бар.